Шымкент қаласының әкімі Ғабит Сыздықбек Интертранс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілдерімен кездесті. Кездесу барысында компания басшылығы Шымкентте алкилат пен полипропилен өндіретін мұнай химия зауыттарын салуға ниет білдірді. Жалпы инвестициялық жобалардың құны 72,5 миллиард теңгені құрайды. Жобаны екі кезеңде жүзеге асыру жоспарланған. Нәтижесінде 740-тан астам жұмыс орны ашылады. Зауыттардың жобалық қуаттылығы жылына 97 мың тоннадан астам алкилат пен 50 мың тонна полипропилен өндіруге мүмкіндік береді. Құрылыс кезеңде 500-ге жуық, ал бірінші кезең іске қосылғаннан кейін 240-тан астам жаңа жұмыс орны құрылады. Компания өкілдері жобалардың мұнай химия саласын дамытуға және импортқа тәуелділікті азайтуға бағытталғанын атап өтті. Сондай-ақ қоршаған ортаға әсерді барынша азайту үшін заманауи экологиялық таза технологияларды қолдану жоспарланып отыр. Қала басшысы әңгіме барысында жобаларды қолданыстағы заңнама аясында іске асыруға қолдау көрсетуге дайын екенін білдірді. Аталған кәсіпорындардың іске қосылуы қаланың өнеркәсіптік әлеуетін арттырып, елдегі мұнай химия саласын дамуына елеулі үлес қосады. Сондай-ақ жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Достыққа газ берілді. 320 үй 2016 жылдан бері көгілдір отынсыз отырған еді. Енді олар от жағып күл шығармайды. Тұрғындардың қуанышына ортақтасқан қала әкімі Ғабит Сыздықбек Айлыкеш көшесіндегі үйлерге арнайы кіріп шықты.